Қайырлы күн, менің алтын көрермендерім. Бүгін сіздермен ақылы мастер-класстарда оригинал кондитерлік дүкендердің сөресінде килограмдап сатылып тұрған бауырсақтың шынайы оригинал рецептісімен бөлісетін боламын. Видеодағыдай барлығын ақырындап рет-ретімен менің жолыммен жасайтын болсаңыздар, сөзсіз қонақтарыңыздың аузында еритін бауырсақты дайындап таңғалдыратын боласыздар. Сондықтан осы видеодағы қоспамыздың барлығын мен описание бөліміне рет-ретімен жазып қойдым. Дәл солай жасайтын болсаңыздар, сөзсіз керемет бауырсақ шығады. Мен жасап жатқан рецептпен 2 зуала қамыр шығады. Ашығаннан кейін міндетті түрде 2 килограмм зуалаңыз, примерно 2 килограммнан асатындай 3 килограммға жақын бауырсақ шығады. Өйткені мен бұл бауырсақты кез келген тойларда, отырыстарда, жиындарда жасап, өз қонақтарымды таңғалдырумен келемін. Сондықтан менің рецептіммен жасап, міндетті түрде солай қонақтарыңызды қуантыңыздар. Осылай қамырымыздың барлығын елеп, ысырапшылдыққа жол бермей, жан-жағындағы қамырдың барлығын ысқылап, осылай бетін жауып, осындай жылы орағышпен орап ашытып қоямыз 1-2 сағатқа. 1-2 сағаттың көлемінде қамырымыз ашығаннан кейін осылай қамырымыздың жабысып қалған жерлеріндегі барлығын қамырымыздың ішіне салып, осылай шет-шетіндегі қамырдың барлығын алып, қамырымызды 2 зуалаға бөлетін боламыз. Азырақ осылай ұн сеуіп жүреміз. Ұн сепкен екен қолымызға жабыспайтын болады. Осылай жақсылап, осындай видеодағыда 2 зуала шығады. 2 зуаламыздың 1 зуаласын алып, бөлек қойып, 1 зуаласын осылай қалың емес, қатты жұқа емес, өздеріңізге қолайлы етіп жайып алып, осылай жайып алғаннан кейін осындай төсенішімізге, арнайы төсенішімізге қойып, одан кейін барып өзіңізге керекті пішінді алып кесуге кірісетін боламыз. Бауырсақты кеспес бұрын, достар, осы жерде ескеретін жайт, бауырсағымызды осындай төсенішке төсеп болғаннан кейін барып, бауырсағымызды кесетін болсаңыздар, бауырсақтарыңыз формасы бұзылмай әдемі көтерілетін болады. Бұл да бір лайфхактың түрі бауырсақтың дұрыс пісуіне. Одан кейін, достар, осылай барлық шет-шетін бәрін алып, 30-35 минутқа бетін жауып көтерілуіне уақыт береміз. Одан кейін барып осылай көтерілген бауырсақтарымыз осылай дөп-дөңгелек болып көтерілетін болады. Майымызды қыздырып, майға пісіретін боламыз. Осылай 2 бетін аударып, достар, 2 беті қызарғанша жақсылап пісіріп алыңыздар. Піскен бауырсақтарымыз өте дәмді, ауызда еритіндей болып піседі. Оған сөзсіз сенімдімін. Барша қонақтарыңызға ұсынып, алғысын алуларыңызға тілектеспін. Мені қолдап, каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісулеріңізді сұраймын. Сіздермен бірге болған Айпана ас болсын.